Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге жансая ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын. Бүгін оразаның 6-шы күніне арналған ауызашарға дәмді тамақ пен 2 түрлі дәмді салат, шай дастарханына арналған пирогтың рецептісімен бөлісетін боламын. Бүгін бізде ыстық тамаққа французский, шайға арналған творожный пирог, хит салаттардың бірі хрустящий баклажан салаты, және де пекинский капустадан ең дәмді салат. Осы рецепттермен жасап көріңіздер, өте дәмді болып шығады. Видеоның соңына дейін көріп, мені қолдап, лайк басып, комментарий жазып кетіңіздер. Ең алдымен біз пирогымызды дайындайтын боламыз. Ол үшін бізге 4 жұмыртқа мен қант керек болады. Қанша граммнан қосу керектігін описаниеға қалдырып кететін боламын. Үстінен сұйық май мен айран құятын боламыз. Барлығы жақсы біріккенше араластырамыз. Міндетті түрде осы пирогты осылай жасап көріңіздер осы рецептпен. Бір жасағаннан әдемі болып көтеріліп, күшті піседі. Дайын болған массамызға міндетті түрде електен өткен ұнды қосамыз. Ұнды аз-аздан қоса отырып, миксерлейсіздер. 1 шай қасық қопсытқыш, яғни разрыхлительді салып, жақсылап барлығын араластырамыз. Дайын болған қамырымыз осындай болу керек. Көбін қоспайсыздар. Описаниеға қалдырып кеттім қанша грамм керектігін. Одан артығын қоспаңыздар. Формамызды жақсылап майлап, дайын болған қамырымызды формамызға саламыз. Ұн көп қоссаңыздар арасы тығыз болып қалады. Енді начинкамызды дайындайтын боламыз. Өлшеп дайындап алған творогымызға 2 жұмыртқа, 3 ас қасық сахарный пудра, жақсы дәм беру үшін ванилин қосамыз. Менде сахарный пудра аз болып қалғандықтан 1 қасық қант қостым. Негізі начинкасын блендермен араластырып алғандарыңыз дұрыс болады. Менің жағдайымда блендер болмай қалды, сол себепте миксермен араластырдым. Дайын болған салманы кондитерлік мешокқа саламыз. Енді дайын болған салмамызды жаңағы дайындап қойған қамырымыздың үстіне видеодағыдай құйып шығамыз. Кондитерлік мешок болмаса, үйдегі салафанға да салып жасай берсеңіздер болады. Пирогты қызып тұрған пеште 180 градуста 35-40 минут қызарғанша ұстайсыздар. Осылай әдемі болып қызарып, көтеріліп піседі. Бір жасағаннан әдемі болып көтеріледі. Пирог енді жұмсақ, өте дәмді болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіздер. Үстінен әдемілеп сахарный пудра сеуіп, 1-1,5 сағаттай суығанша ұстайсыздар. Начинкасы ешқандай ағып кетпейді, турағанда да әдемі болып туралады. Видеом ұнап жатса, міндетті түрде комментарий қалдырып, маған тіркеліп, мені қолдап кетіңіз. Енді салат дайындайтын боламыз. Ең дәмді салаттардың бірі, қазіргі таңда хит болып жүрген кафе, ресторандарда 2-нің бірі заказ беретін сұранысқа ие қытырлақ баклажан салатын дайындайтын боламыз. Яғни хрустящий баклажан салаты. Баклажаннан жасалатын барлық салаттар негізі күшті болып шығады, бірақ ең дәмді салат, маған өзіме ұнайтын салаттардың бірі осы салат. Өте дәмді болып шығады. Ол үшін бізге баклажан керек болады. Баклажанның сыртын жақсылап тазалап, осылай кубиктап турап шығамыз. 2 баклажаннан менде 2 тарелка салат шықты. Тура осы рецептпен мөлшерін көбейтіп жасасаңыздар да болады. Міндетті түрде туралған баклажандарды салқын суға салып, үстінен тұз салып, 15-20 минутқа қойып қоясыздар. Сол уақыт ішінде баклажанның бойындағы қышқылдар бөлінетін болады. 15-20 минут өткеннен кейін осылай суымыз қарайып, баклажандарға тұз сіңіп, жақсы болып дайын тұрады. Дайын болған баклажандарымызды міндетті түрде құрғақ сүлгіге салып, кептіріп аласыздар. Баклажанымыз құрғап, суы сорғығаннан кейін бөлек ыдысқа салып, үстіне міндетті түрде кукурузный крахмалды саласыздар. Жақсылап барлығы біріккенше осылай араластырасыздар. Енді қызып тұрған майда баклажандарымызды қуырып аламыз. Барлығын бірақ сала салмаңыздар, бір-біріне жабысып қалады. Аз-аздан сала отырып қуырып аламыз.
Салатқа жақсы дәм беретін рукколаны жақсылап жуып, міндетті түрде кептіріп аласыздар. Мен салаттарға көбінесе осы рукколаны қолданамын. Сіздер өздеріңіз қалауларыңыз бойынша әртүрлі шөптер қосып жасасаңыздар да болады. Бірақ осы руккола шөбімен баклажан салаты өте дәмді болып шығады. Әдемілеп тарелкамызға орналастырып, үстінен хрустящий баклажанымызды салатын боламыз. Мынадан шығып жатқан көп салаттарға поварлар осы кисло-сладкий соусын қолданады. Любой магазиндерден, супермаркеттерден де таба аласыздар. Соусты видеодағыдай баклажанның үстіне құйып шығасыздар. Енді помидорларымызды жақсылап кубиктап турап, тарелкамызға орналастырып шығамыз. Черри помидорын қоссаңыздар да болады, өте дәмді болып, әдемі болып шығады. Дайын болған салатымыздың үстіне ерекше дәм беру үшін творожный сырды қолданамыз. Қасықтың көмегімен осылай орналастырып шығамыз. Енді қызып тұрған табамызға ешқандай май құймай, кедровый орешкаларымызды салып, жақсылап қызарғанша қуырып аламыз. Салатымыздың бетіне сеуіп шығамыз. Сізді кедровый орешки болмаса, оны қоспасаңыздар да болады. Осымен салатымыз дайын. Енді өте дәмді ыстық тамақтардың бірі французша ет тамағын дайындайтын боламыз. Яғни мясо по-французски. Міндетті түрде менімен бірге дайындап көріңіздер. Алдымен протеинімізді жақсылап майлап, жұқалап туралған картошкаларымызды орналастырып шығамыз. Дәміне қарай тұз сеуіп, арасы құрғақ болып қалмас үшін майонезді осылай жағып шығамыз. Қонақтар келетін кезде де тез әрі дәмді етіп жасап беретін тағамдардың бірі. Міндетті түрде отбасыма аптасына 2 рет жасап беріп тұрамын. Картошкам жұқа болғандықтан 2 слой картошка қойып шықтым. Өлшеп дайындап қойған фаршыма жуаны ұсақтап турап салдым. Жуаны көбірек қып салуға тырысамын, сонда дәмді болады. Дәміне қарай тұзын, бұрышын салып жақсылап араластырдым. Картошкамыздың үстінен фаршымызды жақсылап орналастырып шығамыз. Фаршымыздың үстінен де аздаған майонез салып, щеткамен жақсылап барлық жеріне жағып шығып, помидорымызды фаршымыздың үстінен орналастырып шығамыз. Помидордың үстіне де майонез жағуды ұмытпаңыздар. Енді дайын болған тамағымызды қызып тұрған 180 градустық пеште 40 минут пісіріп аламыз. Осылай әдемі болып пісіп шығады. Міндетті түрде картошкасын тексеріп көріңіздер піскенін. Дайын болған тамағымыздың үстінен сырымызды жақсылап сеуіп шығамыз. Енді пешке 5 минутқа салып аласыздар, сыры ерігенше. Мен көк пиязды қосқанды ұнатам, осылай үстіне әдемілік үшін, бір жағынан дәмді болу үшін қосып шығамын. Тамағымыз дайын болды. Кез келген қонаққа да, үйдегілеріңізге де дайындап беруге ең дәмді болып шығатын тамақтардың бірі. Қарапайым салат болып көрінгенімен, дәмі өте дәмді болып шығатын. Қонақ келгенде тез жасай салатын, әрі ұялмай ұсынатын салаттардың бірі. Осы рецептпен жасап көріңіз, сізге ұнайтынына сенімдімін. Ол үшін бізге пекинский капуста керек болады. Пекинский капустамен ерекше дәмді болып шығады. Жақсылап турап, үстінен 1 банка кукурузды саламыз. Және де 10 жұмыртқаны жақсылап кубиктап турап, дайын болған салатымызға ерекше дәм беру үшін 2 штук чеснокты қосамыз. Дәміне қарай тұз салып, майонезді қосып жақсылап араластырамыз. Енді дәмі деген өте ерекше болып шығады. Міндетті түрде осы рецептпен жасап көріңіз. Менің каналыма тіркелуді ұмытпаңыз. Сіздермен бірге болған Жансая.